Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Білім академиясы 2017-2018 оқу жылында құрылған. Жалпы біздің қолдаушыларымыз, өзіміздің ұлттық кәсіпкерлер, азаматтар. Бұл академияның негізгі бағыты орта білім саласына заманауи курстар базасын дайындау. Себебі қазір көптеген орта білім саласында алға кеткен өркениетті елдердің нәтижелерін сараптап отырсақ, олар негізінен мұғалімдердің біліктілігін арттыру, өйткені мұғалім кадрлар, ұстаздардың біліктілігі артса, жалпы мемлекеттің әл-ауқаты, экономикасы барлығы сол білімге байланысты болғандықтан осы мақсатта құрылған академия. Емлелік негізгі стратегиялық ғылыми негіздемесінің барлығы біздің бір ғасырлық тарихы бар Ахмет Байтұрсынұлы бабамыз атындағы тіл білімі институтының мамандары және арнайы осы латын графикасын елге насихаттау мақсатында құрылған бірден бір мекеме Шайхұлан Шаяхметов атындағы тіл қазына ғылыми практикалық орталығына біз негізінен сүйенеміз. Ғылыми әдістемелік негіздемеміздің барлығын осы екі мекемеге сүйеніп, арқа сүйеп жасаймыз. Соңғы 2 жылда маманданған 78 сағаттық педагог қызметкерлерге арналған латын графикасының теориясы мен әдістемесі атты курстың авторлық курсымызды қазір дайындап 150-ге тарта әдіскер маман осы курсымыздан өтіп шықты. Жалпы орта мектепте, орта білім саласында батыстық, еуропалық жаңаша тәсілдер біздің топырағымызға сіңіспей жатады. Осы ортада біздің академия осы ескі мен жаңаның арасында, дәстүр мен жаңашылдықтың арасындағы жалпы ғылым білімдегі сабақтастықты ұстанады. Себебі қазіргі бір қиналып отқан жағдайымыз, біз алмағайып қазіргі уақытта осы сабақтастықты жоғалтып алдық. Барлығы бүгін пайда болғандай, орта жас буын саласы өз бағытымен кетті. Жасанды интеллект, глобализация әсері болмай қойып отқан жоқ, олар да өз дегенін істеп жатыр. Осы тұрғыда біздің ғасырлар бойы жинақтаған тәжірибеміз әрине ұмытылып қалып жатыр. Ол сабақтастықтың жоқтығы. Сондықтан осы тұрғыдан біз жаңашылдықтар мен дәстүр тілдердің барлығын басын қосып, осы сабақтастықты мәдени тұрғыдан, тарихи тұрғыдан, білім беру процесіне тұрғысынан, әдістемелік тұрғыдан бірлестіру мақсатын қойып отырмыз. Және де жақында ғана мынау Еуропа қазақтарынан да ұсыныс түсіп, енді тілдер негізінен ана тілін сақтап қалғандары аз, өкінішке қарай ағылшынша тілдер шығып келеді. Сондықтан біз KazEnglish.kz деген онлайн платформа дайындап қазір онда да жұмыс істеудеміз. Ол онлайн платформа оларға өздерінің деңгейін тексеруге, онлайн сабақтардың бәрін тыңдауға, өздерінің қателерімен жұмыс істеуге. Бұл ағылшын тіліндегі платформа. Бірақ осы платформаның механизмі барлығы оларға ағылшынша болғанымен негізгі үйрету сол қазақ тілін үйрететін бір онлайн платформа жұмысын бастап кеттік. Енді елімізде қазір педагог мәртебесі заңы қабылданғалы жатыр. 2025 жылға дейінгі білім мен ғылым стратегиялық құжаты қабылданғалы жатыр. Соғанда академиялық кеңестің өзіндік ұстанымы, ұсыныстары, әрине осы мынау еліміздегі былай өзекті тарихи оқиға латын графикасына көшуде де біздің кеңестің ұстанымдары Ахмет Байтұрсынұлы атында болғаннан кейін өзіндік үні болуға тиіс деп біз есептейміз.